жырбасы. Қазақта домбыра бар Әл-Фараби. Ежелден сан алуан ойнаған күй. Әр жыры арпаласқан асу тартып, тулаған жүрек толқын қайнағандай. Сол аспап ескі тарих күйін шерткен, жанына күйіп атар қиын дерттен. Сағынып сарғайсаң да оралмайтын, жоқтайды қариядай күн өткен. Жатқандай одан өрбіп, мұң бұлағы, бітпейтін қасіретті үн шығады. Осына өсіп күйге құлақ қойсаң, көзде жас, көңілде арман тұншығады. Бір күй бар домбырада құдіретті, ашатын қош иістей көкіректі. Атоның әбі Насыр Мұхамед қой, сөйлеткен тіл бітір тоғыз шекті. Миллион жыл бұдан бұрын жанып кеткен, бітпеген нұр әлі сөніп көктен. Жұлдызға ұқсар дарын иелері, еңбегі бүгін бізге келіп жеткен. Фараби қиындықты талай көрген, жестірнақ сом тағдырды талай жеңген. Өйткені серіктері болды қорған, ғалымға ақ жүрекпен тастай сенген. Саф алтын сар ойлары кетер текке, есті адам ұқпастарға ете өкпе. Түсінді ол өз бағының жатқандығын, дуалы сонау алыс келешекте. Қаймығып көңіл шіркін аласырар, келешек бүгінге емес адастырар. Келешек дарынның кесімгері, жауың жоқ сенімін бақталақтырар. Осалды қанды балақ өлім жеңген, қағида келе жатқан бар ежелден. Күшті тек бұл өмірде сондай жандар, кім-де-кім қорықпаса кер сол өлімнен. Ғылымда ашқан талай жаңағым, ей қыпшақ Фарабидей дана ғылым, дүниеге келсе-ақ отырарда Мысырдан тапты ұлы даналығын. Өлген жоқ Әл-Фараби тірі мәңгі, ұйқыдан оянған жоқ сол күн таңғы. Ала алмай келе жатыр мың жыл бойы, ұлы ойды алса өлім жанмен тәнді. Мінеки тұрмын менде атыңды атап, халқыңа тарап жатыр ағылға қап. Бас еген шығат батып барлық жұртың, бір адам алсын сендей, алсын атақ. Тартып бір Әл-Фараби домбырамды, тілеймін бұдан да шат атар таңды. Мың жылдан кейін тағы кездес папам, той тойлап ұрпағымен